Қалды. А? Ау. Айуан, айуан. Е, айуан, өлейін деп жатсың да, өліп бара жатсың ғой. Бай бар ма екен, машинаға басып алып кетеді, а? Мен қайдан білейін, осы уақытқа дейін ажырасқан шығар. Сұрап көрейінші. Ей, жындымеймін мынау. Қойшы. Ой, мен балапаным ғой. О, жақсарып қалыпсың ғой. Шалау, шалау де. Так, Бөлекбай. Қалай, жақсы ма? Жақсы. Анализдер керемет. Үйге қайта берсең болады. Тіпті жақсы болды ғой. Қазір. Олай қатты асықпай қойыңдар, жаңа қыздар кітапшаны толтырсын, сосын үйге қайта бересің. Жарай ма? Дәрігер, что-то бар ғой, мен кейінгі кезде басым айнала ма, түсінбей жүрмін. Жата тұру керек. Алтош, бұның басы айналғанда жаңа ес. Ол көп жатқаннан. Жүріңдер, үйге барайық енді. Рахмет сізге.